Солтүстік Қазақстан облысында қазақ даласын отарлау саясатымен айналысып, қазақты талай рет қанды қырғынға ұшыратқан Ресей патшасы II Николайға бюст орнатылыпты. Оны орнатқан жеке кәсіпкер Николайдың бұл жерге табаны тиген дегенді негізге алған. Ешбір құжатсыз орнаған бюстті тіпті сол жердің әкімі білсе де түк қарсылық көрсетпеген. Ресей императоры II Николайдың бюсті Петропавлдан небәрі 35 шақырым жердегі Архангелка ауылында орнатылған. Ол үшін 10 000 доллар қаражат жұмсадым деген кәсіпкер Петр Вагнер өзі тұрғызған шіркеудің аумағында еш рұқсатсыз көршіл патшасының мүсінін қоя беруге болады деп санапты. Сондықтан Петропавл мен Булаев епископының қатысуымен крестілік жүріп өту ұйымдастырылып, ескерткішті салтанатты түрде ашқызыпты. Нам пришлось исторически восстановить. Біз бұл жерді тарихи тұрғыда қайта жаңғырттық деуге болады. Ал ескерткішті қайырымды жандардың қаражатына салдық. Шіркеу аумағында орналасқан дәл осы орында 2-ші Николайдың ескерткіші қойылыпты. Бірақ байқағанымыздай, қазіргі күні ескерткіштің тек орны ғана қалған. Жуырда ғана орнатылған мүсіннің өзі бірнеше күннен кейін қайта алып тасталыныпты. Кәсіпкер әзірге мүсінді уақытша шіркеудің ішіне орналастырдық дейді. Ресейдің соңғы императорын өзіндік орны бар тұлға деп санайтын ол, алдағы уақытта ескерткішті қайта орнына қоюды көздейді. Ол бюстті қоюға бізден әкімшіліктен олар ешқандай рұқсат, не болмаса келісім алған жоқ. Қағаз жүзінде бізге өтініш жазылған жоқ. Дегенмен олар ол қағаздарды жоғарыдағы діни басқарма облыстың төңірегінде істеп жатыр деген жағдаймен сол 31 күні келіп ашқанда. Ал тарихшы Зылиха Бимаханова 2-ші Николайға қазақ даласында ескерткіш орнататындай ешқандай негіз жоқ деп есептейді. Тіпті тарихта Петропавл өңірімен байланысы бар деген теріс ұғым дейді. Сондықтан 16-шы жылғы маусым жарлығына қарсы шыққан қазаққа қанды қырғын жасаған Николайға мүсін орнатуға қарсы. Елге, сол жерге, яғни қызметін атқарса, адал халыққа қызмет атқарса. Бірақ бізге ондай болған жоқ. Бізге енді мен ол 2-ші Николайдың яғни жанағында халыққа қызмет атқарып адал не етті деген естігем жоқ. Сілтеп жіберіп айтып жіберетін мүмкін сондай нелер даурықпас сөздерден айтылған шығар. Ал ауыл әкімінің сөзінше кәсіпкер барлық рұқсат қағаздарын түгендесе 2-ші Николайдың мүсіні қайта тұрғызылуы да ғажап емес. Ал елімізде Қандығұл билеушілерге орнатылып жатқан бұл алғашқы ескерткіш емес. Естеріңізде болса, еліміздің оңтүстігінде бой көтерген Сталиннің мүсіні де қоғам наразылығын туғызған еді. Руслан Құсайынов, Хуанар Абдрахманов, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.